6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Добымызды бер. Бұл доп енді біздікі, ұқтыңдар ма? Қалайша? Міне, былайша. Сендер нағыз бұзақы екенсіңдер. Е, дәл таптың оқымасты қыз. Біз бұзақмыз. Бар, бар, кітабыңды оқы. Біз қыздарға тимейміз. Ал сендер ешкімге тіс жармаңдар. Әйтпесе... Бізді қорқақ деп ойлап қалдың ба? Жоқ, балалар. Олар сендерден 5-6 жас үлкен ғой. Болат, қалып бара жатырсың. Жылдамырақ жүрсеңші. Ей, аяғым, аяғым, аяғымды басып кеттің ғой. Кешір мені, байқамай қалдым. Кешірмеймін, көзіңе қарасаңшы, аяғымды басып кеттің ғой. Әдемі скейт екен. Сен менің досымның аяғын ауыртып қойдың. Ол енді 1-2 аптадай жүре алмайды. Сондықтан да сен мұны бізге бер. Қане, мына скейтпен жүріп көрші. Тамаша! Енді аяғым жазылып кеткенше, осы скейтпен жүре тұрам, жүре ме? Енді білмеймін. Ал сендер бермей қойсаңдар ше? Енді ол да мүмкін. Сен екеуіңе бір скейтте жетеді. Өйткені доссыңдар ғой, ә? Кезектесіп сырғанайсыңдар. Біз де бір скейт тебеміз. Міне, біз де доспыз. Енді тең болдық, а? Иә, әділдік деп осыны айт. Әділдік деген осы ма не? Жоқ, бұл нағыз әділетсіздік. Сәлем, достар. Сендер неге көңілсізсіңдер? Кешегі бұзақы балалар Алекстің скейтін алып қойды. Қап, өкінішті. Дәл қазір бізде ұртоқпақ болғанда ғой. Бұзақылардың сазайын тарттырар едік. Ұртоқпақ? Ол кім өзі? Боксер ма? Жоқ, ол кісі емес, зат. Зат? Иә, кәдімгі зат. Сиқырлы таяқша. Ұр тоқпағым, ұр десең болғаны, кімді болса да тоқпақтай жөнеледі. Керемет. Ол ұр тоқпақты қайдан табуға болады? Иә, ана бұзақылар сазайын тартсыншы. Ол үшін біз ертегілер еліне барғымыз керек. Онда не тұрыс, кеттік. Оля, сиқырлы жүзік сенде ғой, иә? Әділдік орнату үшін ертегілер еліне аттанайық. Олар кешегі бұзақылығы мен бүгінгі Алекске жасаған қиянаттары үшін жауап береді. Сондықтан да, міне... Біз ертегілер еліндеміз. Анау тұрған үйде ұр тоқпақ болу керек. Солай қарай барайық. Қанеки. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Төрлетіңдер, балалар. Сәлематсыз ба? Бұл ұр тоқпақ ертегісіндегі кедейдің үйі ме? Иә, мен соның дәл өзімін. Бірақ тамағым тоқ. Ол анау сиқырлы қазанның арқасы. Ал мынау дүние мүлкім Сыртта өздерін көрген есегімнің арқасы. Есектің? Ол сізді қалай асырайды? Кешіріңіз, балалар бұл ертегіні оқымаған ба? Бұларды сізге мен ертіп келдім. А, солай деңдер. Сендер өзге заманнан келген әлгі біздің тышқанның достары емессіңдер ме? Иә, иә, дәл таптыңыз. Ә, бәрекелді. Сендердің ерліктерің туралы ертегілер елінде әңгіме көп. Қане, дастарханға келіңдер. Менің сиқырлы қазанымнан дәм татыңдар. Ал балалар, не тапсырыс бересіңдер? Асылған ет, палау, қазы қарта, бөдененің сорпасы, айта беріңдер. Мен тек балмұздақ жеймін. Ол қандай тағам? Өте дәмді. Сіз де жеп көріңізші. Қанеке, көрсек көрейік. Біз қазаным пісе ғой. Балмұздақ болып түсе ғой. Не деген дәмді? Маған ұнады. Ал балалар, шаруаларыңды айта отырыңдар. Бізге ұр тоқпағыңызды бере тұрыңызшы. Өте қажет болып тұр. Өтінеміз. Қайтадан бұзбай әкеліп береміз. Ұр тоқпақ сендерге неге қажет болды? Түсінесіз бе? Біздің ауылда екі бұзақы бала бар. Солар Алекс пен Болаттың заттарын иемденіп алып, бергілері келмей жүр. Түсінем. Түсінгенде қандай? Менің басыма түскен жағдай сендердің де бастарыңа түскен екен ғой. Яғни сендердің замандарыңда да пиғылы жаман адамдар болған ғой. О, байеке, төрлетіңіз. Уақытым жоқ. Мынау қай балалар? Шаруаңызды айта беріңіз, байеке. Бұл менің қонақтарым. Мен әлгі қарыз сұрайын деп келген ем. 200 алтын теңге бере тұрсаң, бір аптада қайтарам. Қайтаратыныңызға күмәнім жоқ. Жарайды, байеке. Бір ертегіде жүріп, бір-бірімізге көмектеспесек болмайды ғой. Есегім. Ал есегім, мына байекеңе 200 ділдә құсып бере ғой. Құс, есегім, құс. Рахмет, кедей. Мені қарыз сұрады деп ешкімге айтпай-ақ қойшы. Бай деген атым бар емес пе? Жарайды, уайымдамаңыз, байеке. Ал балалар, ұр тоқпақты ала қойыңдар. Мына байды тәубесіне келтіргенде, сендердің бұзықтарың бұған түкті емес. Рахмет сізге. Ертең алып келеміз. Ендеше көріскенше. Сақаңды бере тұршы. Асықты қалай ату керегін көрсетейін. Ал сен не жасырып тұрсың? Жай әшейін, таяқ қой. Әкел бері. Әдемі таяқ екен, а? Бұл сендерден гөрі бізге қажетті нәрсе екен. Сендерге таяқ не үшін керек? Әлде таяқ жегілерің келе ме? Жарайды, ала қойыңдар, бірақ ұр тоқпағым ұр деп айтпаңдар. Немене? Сен бізге ақыл айтпақсың ба? Жоқ, ұр тоқпағым ұр деп айтсаңдар қиын болады. Бізге? Қап, мыналардай, а? Ал, ұр тоқпағым ұр, не болады? Ай, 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 басым! Ай, басым! Ай, тоқтатыңдаршы мыналарды. Енді сендерге тиіспейміз. Өтінем. Сендерден алған заттарымызды әкеп берейік. Тек тоқтатыңдаршы, өтінем. Қазір әкеліп беріңдер. Жарайды, әкеп берем, әкеп берем. Міне, енді бәрі өз орнына келді. Рахмет саған, ұр тоқпақ. Ал енді өз иеңе бара ғой.